Масалардың бір тобы 1 сағат ішінде бөлтіріктің қанын жартысын сорып алуы мүмкін. Бұл анемия мен ыстық соққысына әкеледі. Сондықтан аюлар сияқты ірі жыртқыштар емес, масалар қасқырлар үшін өлімге әкелетін қауіп төндіреді. Ересек қасқырлар жерге үңіліп, немесе қарлы алаңдарда жатып қорғанады, бірақ күшіктері қорғансыз. Тундрада қасқырлар желді төбелерде ін салады. Бұл олардың масалардан қорғанатын жалғыз қорғанысы. Кейде олар әлсіреген қасқыр жоңышқаларын жаңа баспанаға апару үшін ондаған километр жерді басып өтеді. Климатқа байланысты тундрада масалар мен басқа шымшық түрлері әсіресе көп. Себебі қардан қалған көптеген тоқырау су айдындары, батпақтар және еріп жатқан шалшықтар дернәсілдердің көбеюі үшін тамаша жағдайлар болып табылады. Масалардың жиі шағуы тек қанды сорып қана қоймай, сонымен қатар сусыздануды тудыруы мүмкін. Қасқыр күшіктері тек қанды ғана емес, сонымен қатар сұйықтарды да жоғалтады. Иммунитеттің төмендеуі, тұрақты күйзеліс, қан жоғалту және терінің тітіркену қасқыр күшіктерін инфекцияларға осал етеді. Бұл індегі өлімді арттыруы мүмкін. гнустар экожүйенің бір бөлігі болып табылады және олардың болуы тек қасқырларға ғана емес, сонымен қатар басқа да жабайы табиғатқа да әсер етеді. Бейнеролик ұнаса лайк басып, парақшаға тіркеліңіз.